Еуропада сатылымнан шыққан дәрі Қазақстанда еркін саудаланып жатыр. Мамандар демікпеге қарсы эреспол препаратын денсаулыққа аса қауіпті деп таныған. Қазір денсаулық сақтау министрлігі аталмыш препаратқа берілген тіркеу куәлігін қайтарып алды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы осыған байланысты бүгін брифинг өткізіп түсініктеме берді. Брифингте айтылғандай, денсаулық сақтау министрлігі 2019 жылдың 13 ақпанында жоғарыда атап көрсетілген препараттың тіркеу куәлігін қайтарып алу жөнінде шешім қабылдаған. Қазақстанда эреспол препаратын туғызған жағымсыз реакциялардың бірде-бірі жағдайы тіркелмеген. Айта кетейік, эреспол респираторлық жүйені және тыныс алу жолдарын ауруларын емдеуге арналған дәрілік зат. Эреспол қабылдайтын пациенттер үшін жүрек ырғағы бұзылуының аздаған қаупі бар. Это решение французского регуляторного органа. Мы только как бы вот информируем. Мы тоже решили. Дәрі-дәрмектен жағымсыз реакция туындағанда пациенттер емдеуші дәрігермен бірге сары карта хабарлама толтырып, фармакологиялық қадағалау және дәрілік препараттардың жағымсыз әсерлеріне мониторинг өткізетін өкілетті сараптау ұйымының ресми веб-сайты арқылы хабарлауына болады. Лечение заболеваний органов дыхания, респираторной системы.